елімізде 3,5 мың педагог суицид пен зорлық зомбылықтың алдын алу бойынша біліктілігін арттыру курстарынан өтеді бұл туралы оқу ағарту министрлігінің өкілдері мәлімдеді мұндай білім беру бағдарламасын осыған дейін 7,400 педагог оқыған курста балалар арасындағы құқық бұзушылықтарды болдырмау білім беру ұйымдарында буллингті жою мәселелері қаралады Оқты онлайн және оффлайн форматта жүргізіледі курстан алған білімін ұстаздар сабақ барысында балаларға түсіндірме жұмыстары арқылы жеткізеді сонымен қатар тәрбие сағаттарын өткізетін болады